Қайырлы таң қымбатты көрермен, эфирде таңға сайдары біз бүгін Марат Мұрзаға қонаққа келдік. Айтыңызшы, көрерменге Таңшолпанның таңғы ас мәзірінен қандай тағам ұсынамыз? Сегодня мы будем готовить черри қызанағы қосылған фета ірімшігін әзірлейміз. Түсінікті, ендеше оған қажетті ингредиенттермен таныстырып өтіңізші. Е, ол үшін бізге фета ірімшігі, зәйтүн, зәйтүн майы, черри қызанағы, жалбыз, базилик, каперс, сарымсақ және кептірілген орегано қажет. Сіз маған қызанақты турап беріңіз. Дәл осылай кесесіз. Фета негізі қой үстінен жасалады. Оны қызанақпен және бұрышпен қосып жесеңіз, енді дәмі таңдайыңыздан кетпейтініңіз сөзсіз. Негізі грек асханасының ажырамас бөлігі деп осы ірімшікпен зәйтүн майын айтуға болатын шығар, өйткені кез келген салат болсын, тағам, тіпті тіске басарға да қосылады. Марат, осы ретте өзіңізден сұрайыншы, сіздің сүйікті ингредиентіңіз қайсы? Теңіз өнімдері, ірімшік, кальмар, аш-шаян кез келген тағамның дәмін келтіреді. Так, все это можем выложить сюда, все томаты. Үстінен каперс, орегано, зәйтүн майымен жалбыз қосып, жақсылап араластырамыз. Каперсы. Нам нужна будет наша чугунная сковородка. Енді арнайы ыдысқа салып ортасына сарымсақты қояйық. Және ортасына ірімшікті саламыз, е? Нет, сначала мы запекаем помидоры. Условно это будет 5-7 минут. Мұны пеште 5 минут ұстап фетаны қойып, қайта 5 минут пісіріп аламыз. Міне дайын, аздап зәйтін салайық. Түрі тәбетті ашып тұр енді. Марат, айтыңызшы, егер сіз барған мейрамханадағы тағам ұнамай қалса, ол туралы айтасыз ба бізге? Әрине, аспаз үшін кері байланыс өте маңызды. Мәселен, мен мейрамханаға келген қонақтың тағам жайлы ойын міндетті түрде сұраймын. Сізге осылай кері пікір айтқан кездері болды ма? Конечно. Е, несін жасырайын. Түрлі пікір естейміз. Тағамымыз дайын. Оны осындай қытырлақ нанмен сұнған дұрыс. Ал дәмін көріп, бағасын беріңіз. Марат Мұрза, сізге осындай грек асханасының танымал тіске басарының жасап көрсеткеніңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, үйде міндетті түрде әзірлеп, жақындарыңызды қуантыңыздар. Кез келген дастарханның сәні болары сөзсіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.